Мемлекет басшысы биылғы жолдауда халық үніне құлақ асатын мемлекет құру мәселесін көтерген болатын. Осы орайда барлық мемлекеттік мекемелер ашық форматқа көшуде. Open Space деп аталатын жаңа форматта алдымен мемлекеттік қызметкер жұмысын ашық көрсетуге бағытталған. Яғни сыбайлас жемқорлықтың алдын алып қызмет алушыларға қолайлы жағдай жасау. Мемлекеттік органдармен және оның қызметкерлерінің жұмыстарын трансформациялау мақсатында қазіргі таңда Жамбыл облысы бойынша 306 басшы бірінші қабатқа көшкен жасауда. Бұл алдымен бізге не береді? Ол ашықтық, қолжетімділік. Кез келген азамат немесе ата-аналар келген уақытта өзінің қажетті сұрақтарымен, сауалдарымен жаңағы басшылыққа кіре алады, оны көре алады және оны сырттағы азаматтарға да бәрі көрініп тұрады. Және бұл жемқорлық тәуекелдерін болдырмау мақсатында жасалды. Осылайша жаңаша жұмыс істеу форматына қалалық білім бөлімі де көшіп отыр. Жабық кеңседен бас тартқан басшы енді келушілерді ашық алаңда қабылдайды. Сондай-ақ номері 32-ші орта мектеп директорының жеке кабинеті Open Space жобасы аясында бірінші қабатқа ауыстырылып отыр. Жалпы бүгінгі бұл мынау кабинеттің астына түсіп бірінші қабатта болуының өзі біріншіден ашықтық басқару жүйесі арқылы жұмыс жасап жатырмыз. Екіншіден мынау мектепке келген ата-аналар мен мектеп директорының қабылдауында болатын азаматтарға бірден бір қол жетімді. Бұл Open Space жүйесі бойынша бірінші қабатқа түсірілген кабинет барлық жағынан тиімді. Алдағы уақытта мектеп, гимназиялар мен гимназиялар, құрылыс жұмысы жүргізіліп жатқан мектептер де аталған жобаға қосылатын болады. Барлық мектеп басшыларының кабинеттері бірінші қабатқа көшіріліп, қарапайым халық пен оқушыларға жақын жерге орналастырылады. Дәурен Доғдырбай, Сұлтан Жорабай, Ернар Сегізбаев, 77 News.